Бәріне салам, сіздермен бірге Мико, әрине. Достар, біз бүгін, короче, мен Майнкрафттан бастаған себебім, біздің видеомыз Майнкрафтқа байланысты болады. Достар, сіздер мына сияқты скиндер алғыларыңыз келе ма? Онда сіздер, әрине, ойын жазатынға кіріңіздер. Сол ойын жазатынға кіресіздер, иә, и сосын Майнкрафт скин деп жазасыздар. Мико уже дайын. Міне, сосын былай былай істейсіздер, и сол мынандай пайда болады, мынандай фото тұрады. Соны жазасыздар и былай кіресіздер. Кіргеннен кейін қазір кіреміз. Міне, достар, міне, біз кіріп жатырмыз. Міне, мен осы видеода монтаждамаймын, өйткені бұл, короче, тез видео болып табылады, 2-ақ минуттық болатын шығар. Енді че-то кірмей отыр. Мынау не кірді, не осы ма? Мынау. А сосын, достар, міне, сіздер кіргеннен кейін осындай болады, и сіздер осылай таңдай бере аласыздар, таңдап, таңдап, былай былай. Мен бір әдемі скин көріп қалдым бағана. Мына жақта ма? Чего, қайда ол? Міне, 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 достар, міне, мен супер өте қатты ұнататын скинімді алдым. Міне, достар, ал енді біз, міне, қараңыздар, енді біз бүйтіп Майнкрафтты өшіреміз, ал сол Майнкрафтқа қайтадан кіретін боламыз. Достар, кіргеннен кейін біз кіреміз, а сосын и арғы шетінде, короче, адамның өзі тұрады ғой, соны бассаңыздар, и сол скиндеріңіз тұрады. Ол үшін міндетті түрде Майнкрафт болу керек, әйтпесе сіздер, әйтпесе скин ала алмайсыздар. Достар, міне, кіріп жатыр. Ешқашан да ала алмайсыздар Майнкрафтсыз, еш Майнкрафтсыз скин ала алмайсыздар. Міне, достар, менің скинім тұр. Қазір каткаға, бір картаға кіріп, сіздерге көрсететін боламын. Мен өзім бір карта жазып алған болатынмын, соған кіріп көрсететін боламын. Текс, текс, текс. Міне, кіріп жатыр. Сіздерге осындай әдемі Майнкрафттан скиндер керек па? Онда да істеңіздер. Бұл мен, әрине, соткадан түсіріп отырмын, менде компьютер, өкінішке орай, жоқ, сондықтан мен телефоннан айтып отырмын. Осы видео ұнаса, осы видео ұнаса, онда лайк басып, анаға тіркеліп кетіңдер, әрине, әрине, әрине. Міне, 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 мен өзімнің үйіме келдім. Міне, и әрине, менің дерзкий скинім дайын. Достар, міне, осы видео осындай болды. Давай, достар, осы видео ұнаса, осы видео ұнаса, короче, лайк басып, анаға тіркеліп, давай, достар, менің, ой, маған хотя 1000 лайк жинап беріңіздерші, сосын каналға тіркеліп, тіркелдім. Давайте, маған 1000 лайк жинап беріңдерші хотя. Давай, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Қош болыңдар, сәлем болған мен Зкз. Пока, пока, чао.